Сәлем, достар! Парасат онлайн мектебіне қош келдіңіз. Енді менің сабақтарыма қалай жазылуға болады, соны сіздерге түсіндіріп өтейін. Әуелі сіз телефоныңызға Google Classroom-ды жазып алуыңыз керек. Мынандай картинамен тұрады. Енді осыны сіз телефоныңызға жазып аласыз. Егер сіз жаңағы Gmail арқылы Google-ға тіркелген болсаңыз, бұл өзі сізге автоматты түрде ашылу керек. Енді сіз тіркеліп алғаннан кейін сізде мынандай бет ашылады, аппақ бет болу керек, сізде мынандай сабақтар жоқ. Сол жерде мына плюс деген тамғаны қараңыз, жоғары жағы, оң жақ жоғары жағында болады. Енді осы жерді басатын болсаңыз, мына біріншісі, яғни курсқа қатысу деген бар. Енді бұған сіздер мен осы видеоның ай жағына WhatsApp сілтемесін жіберем. Сол сілтемесіге өту арқылы маған WhatsApp-та хат жазасыздар. Мен сол кезде әрбір курстың сіздерге керекті қаролын жазып беремін. Менің WhatsApp нөмірі мына жерде көрсетілгендей, сілтемесі арқылы өтіп тікелей сұрауларыңызға болады. Бұл жерге қандай нәрсе жазады деңгізе қараңыз. Мысалы, мына курс болды ма? Мысалы, мен мына курсты ашатын болсам, мына жерінде мынандай пароль тұрады. Осы пароль басатын болсам, мысалы, мынау. Енді мен бұны сіздерге WhatsApp арқылы жіберіп берем. Сол кезде сіз бұны қолыңызбен жазбай-ақ тікелей осылай көшіріп алыңыз да. Көшіріп аласыз да, мына жоғары жақта плюс дегеннің біріншісіне барып жазасыз. Біріншісіне, мысалы, мына жерге барып, жаңа мен көшіргенде апарып, осы жерге жазсаңыз, сосын бассаңыз менің курсыма қатысасыз. Сосын сіз тіркелген кезде сіздің бірінші бетіңізде мынандай шығып тұрады, мысалы. Дәл енді көп оқушылар барады, осы жерде ары қарай не істейміз дейді. Дәл осының үстін, мысалы, онлайн деген дедім ба, мен басқа сабақ болсын. Дәл осының үстін басатын болсаңыз, сіз сабақ бар бетке өтесіз, есіңізде болсын. Осы жерде тұрып қалсаңыз, сіз әлі кіріп сабақты көргесі жоқ. Енді мұны басқаннан кейін келесі бет ашылады. Сіз бұл бетті басқаннан кейін мынандай сабақтар ашылу керек. Көрдіңіз бе? Мысалы, мынандай сабақтар тұр. Енді сіз қалай істеймін деген кезде, дәл осы сабақтың үстін бассаңыз, бұл сабақ сізге ашылады. Енді оның ашылу тез жылдамдығы ол сіздің интернетіңізге байланысты. Мысалы, мына сабақ тұр, енді осын біз көруіміз керек. Ол үшін қараңыз, е, міне, ішіне барған кезде бір жасыл түс көзгереді. Енді осын екі басатын болсақ, сабақ ашылады. Міне, арзанда сабақ ашылды. Енді бұл барыста сізге біраз ойланып тұрған болса, онда ол сіздің интернетіңізге байланысты. Сабақ ешқашан ашылмайды, қалмайды, ашылады. Тек сіз интернетіңізді дұрыстап алсаңыз болды. Міне, осылайша сіз сабақтарыңызды көре бересіз. Міне, осылайша сіз менің онлайн сабақтарыма қатыса аласыз. Бұл сабақтардың ерекшелігі сабақты жүйелі түрде түсіндіргем. Екіншіден, бұл тікелей эфир сияқты өтіп кетіп қайталай көре алмай қалуға мүмкіндіктеріңіз болмай қалмайды. Кез келген уақытта үйіңізде отырып көре беріңізге болады. Сіздің оқуыңызды нәтижеңізді жоғарылатуға көптеген көмек етеді. Сіздің беспен оқуыңызға сөзсіз көмек етеді деп ойлаймын. Жарайды, осы менің сабақтарыма үзбей жалғасып қатысыңыз және достарыңызбен бөлісіңіз. Тек қана сәттілік тілеймін.